Алғашқы алтын қоржында Қытайдың Чэнду қаласында өтіп жатқан дүниежүзілік 31-ші жазғы универсиадада қазақстандық тэквондошы Рита Бекішева чемпион атанды. Бұған қоса жерлестеріміз кешегі жарыс күнінің қорытындысы бойынша 3 күміш және 3 қола жүлдеге қол жеткізді. Универсиада 18 спорт түрі бойынша өтіп жатыр. Қазақстан құрамасы 11 спорт түрінен ел намысын қорғауда. Толығырақ студенттер ойындарының астанасында жүрген тілшіміз Телжан Күзеров баяндайды. Қазақстан студенттер құрамасының сапында 93 спортшымыз бақсынауда. Олар құрама қоржынына әзірге 1 алтын, 5 күміш және 5 қола жүлде салды. Тайквондошылар бәсекесінде сынға түскен Рита Бекішева универсиада чемпионы атанды. Ол финалға дейін 4 жекпе-жек өткізіп, қарсыластарының барлығынан басым түсіп, шешуші кездесуде тайпейліктен айласын асырып, алтыннан алқа тағынды. Бұл Қазақстан құрамасының универсиададағы алғашқы алтыны. Я таңертең ұйқымнан тұрғаннан бастап болса алтын аламын деген үмітпен тұрдым, ниетпен тұрдым. Аллаға шүкір осы ниетім орындалды. Оңай болған жоқ, шыны керек. Барлығы мықты ғой. Соның арасында еңбектің арқасы деп ойлаймын. Алланың бұйырғанымен, Құдайға шүкір, алтын медальға жеттік. Сонымен қатар көркем гимнастшы қызымыз Елжана Танияеваның бір өзі 3 жылда жекелей жаттығуда доппен және таспамен өнер көрсетуде күміспен өктелсе шығыршықпен қолаға қол созды. Қазақстандық көркем гимнастика шеберлерінің универсиада тарихындағы үздік көрсеткіші. Хотелось бы, конечно, золото. Мен таспамен сәтті өнер көрсеттім деп ойлаймын. Қойылған әдістердің барлығын нақты орындап шықтым, бірақ төрешілер өкінішке қарай алтын бермеді. Дегенмен 3 бірдей жүлде алғаныма қуаныштымын. Төккен тер зая кеткен жоқ. Садақ атушылар бәсекесінде сынға түскен Диана Тұрысбекте күміс жүлдеге ие болды. Ал дзюдошы Бекарыс Сәдуақас және нысана көздеуден Қазақстан ерлер құрамасы 3-ші орыннан көрінді. Студенттер додасы 8-ші тамызға дейін жалғасады. Бұл сында 113 елден келген 7000-ға жуық атлеттер 269 медальдар жиынтығын сарапқа салуда. Елжан Күдеров, арнайы Қазақстан ұлттық арнасы үшін Чэндудан.